Рустем Имансейполов жеке шаруа. Өзісін бастағанына бел 15 жыл болыпты. Осы аралықта үлкен шаруа қожалығын құрып үлгерген. Қазір беделді іскерлердің қатарында әуелі жергілікті жұртты ет өнімдермен қамтамасыз етуді көздеген ол, мемлекеттен жерді жалға алған. Кәсібі дөңгелеп, мал өсіруден көл көсір пайда тауыпты. Қазір ауылдастарын тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Еңбеккерлердің айлығын кешіктірмей уақытылы береді. Қазіргі таңда 300 бас қойымыз бар. Бір 40-қа шақты сиырымыз бар. Ірі қара мал дейді ғой. Соның бір 70 шақты жылқымыз бар. 6 жұмысшымыз бар. Жалақылары 35 пен 40 мың арасында жаңағы. Білімді кәсіпкер ретінде мемлекетке қол жаюда Рустем Имансейпулов қолдамайды. Амалын тауып мал басын көбейтуге тырысып келеді, дегенмен елдегі дағдарыс әсер етпейді деуде жалған болар еді. Өзі өндірген өнімдеріне сұраныс көп, еңбекке деген құлшыныс та бар. Тек қат қаражат қолбайлап отыр. Қаражат жеткіліксіз. Жаңағы субсидия алуға барамыз. Олардың жаңағыдай қойған шарттары өте қиын. Ет күйінде емес, тірідей апарып өткізуге тырысамыз, бірақ ол көбінесе өтпейді. Ет күйінде өткізсек, ол бағасы арзан кетеді. Дәл осылай шағын болса да ауыл шаруашылығымен айналысып отқан шаруалардың саны аз емес. Кәсібінен нәсіп тауып отырған азаматтардың өнімі 100% табиғи өнім. Бірақ олар неге өзгелермен иық тіресіп бәсекеге түсе алмайды және кәсібінің аясын кеңейте алмайды? Тіптен мемлекет тарапы да қолдау көрсетіп келеді емес пе? Талапқа сай табиғи таза өнім өндірушінің бірі Маржан Мыңжасарова. Қолда бар ақшасына бірнеше ірі қара мал мен 10 шақты қой сатып алыпты. Тырмыштап жүріп әлі келгенше шағын ғана шаруа қожалығын құрған. Бастап қойы кәсібін кеңейтіп, сүт өнімдерін мол шығаратын орынды жасақтау еді. Бірақ арманын орында құйынға түскен шаруаға. Өйткені азын аулақ жиған ақшасы ісін өркендетуге шідер болып байланған. Қазіргі таңда 20 шақты ірі қара мен 50 шақты ұсақ малым бар. Субсидия беріп атыр дегенді естідік, бірақ әлі барғамыз жоқ. Бірақ соның жолдарын білмейміз да. Маржан апамыз күнделікті таңқылаң берісімен әдеттек жұмысына кірсет. Яғни қолына шелек алып, мал өріске кеткенше бірнеше сиырды сауып үлгереді. 8 сиырдан 60-70 литр сүт аламын. Оның жартысын сүтте қолданамын. Жартысын айранға бұйытып, жартысын сепаратордан өткіземін. Бұл қазірге әйтеуір құр қанағаттырарлық, шіп жегеніміз сонымызды айырады. Ауыл шаруашылығы салаларын дамытуға мемлекеттің баса назар аударғанын ескерсек, бөлініп отырған субсидия көлемі де айтарлықтай жоғары. Тіптен 2020 жылға дейін оның көлемі 5 есеге артады деген жоспар бар. 2013-2020 жылдарға арналған агробизнес 2020 агроөнеркәсіптік кешенінің дамуы бойынша іске қосылған салалық бағдарлама 2013 жылдан бері жүзеге асырылып келеді. Сыбаға, алтын асық, құлан секілді бірқатар жобалар арқылы шағын және орта кәсіпкерлерге несие беру жүзеге асуда. Олардың дені 10 жылға жылына 14% көрсеткішпен беріледі. Банк талаптарынан өткеннен кейін мемлекет пайыздық көрсеткіштің 7% өз мойнына алады. Бүгінгі таңда елімізде 174 несие беретін серіктестік бар. Әр аудандық орталықта жеке несие беретін бөлімшелер жұмыс жасауда. Өткен жылдан бері жаңа несиелеу бағыты іске қосылды. Демек, екінші деңгейлі банктерге шағын және орта кәсіпті қолдау үшін қаржы бөлініп отыр. Ал экономист Тоқтар Есіркепов шағын және орта кәсіп иелері күні бүгінге дейін толық қолдауға ие бола алмай келеді дейді. Себебі несие болмаса субсидияның басым бөлігі ірі компаниялардың пайдасына шешілетін көрінеді. Қарапайым шаруа бөлінген қаржының тек 15-20% ғана қанағат қылатын сыңайлы. Ауыл шаруашылығы министрлігі болсын, олардың саясаты ең алдымен ірі кәсіпорындарды қолдау. Иволга холдинг деген бар, оның 1,5 миллион гектар жері бар. Оның 750 мың гектары Қазақстанда, 750 мың гектары Ресейде. Ол қазір банкрот болып жатыр, былайша айтқанда жартылай. Сотқа беріп оны кредитін қайтара алмаған. Ауыл шаруашылығының экс-министрі бір сөзінде дайын асқа тік қасық дегенді пайдаланатын кәсіпорындар көп. Бөлген қаржы тиесілі игерілмей, өнім беру деңгейі төмендеген. Өзгелермен бәсекеге қауқар жоқ, әлжуаз өндіріс орындары нарықтан ығысуға жеттеген болатын. Тіпті 2015 жылы жаңа реформада ұсынылды. Демек, бәсекеге төтеп бере алмайтын кәсіпорындарына мемлекет тарапынан қолдау көрсетпеу қарастырылды. Дұрыс-ақ делік. Себебі мемлекеттің ақшасын судай сімірген ісі ілгері баспайтын ірі өнім өндіруші мекемелер саны жетіп артылады. Бірақ неге оларда өсім жоқ деген сауал туындайды. Қазагроға береді ең алдымен жаңағы мемлекеттің ақшасын ауылға түсетін.
Одан кейін оның қасында 7-8 дочкалары бар. Ас компаниясы. Ол астан астабы ұстауы атқан жоқ қой ол. Шетелге сатады, үлкен доллармен, қанша миллиондыған долларлар түседі. Олар ауылға салмайды, жерге салмайды. Оны қайда салады? Саудаға салады. Оны ана үйдің құрылысына салады. Үйкені табыс көп әкеледі ғой. Экологиялық таза өнім алу бағытына көшпес бұрын ең алдымен шағын және орта кәсіпкерліктің ісін оңалтуға бет бұруға жет. Себебі елімізде шығарылатын азық-түлік өнімдерінің сапасы импортқа қарағанда әлдеқайда жоғары. Мұны академик Төрегелді Шарманов та жоққа шығармады. Оның пікірінше сырттан келген тауарларда химиялық қоспалар көлемі жоғары. Айталық дүкен сөрелерін жаулаған Ресей сүт өнімдерінің құрамында 60% пальма қышқылы кездеседі. Арзанның сорпасы татымас демекші, қолжетімді импортқа сапасы әлдеқайда жоғары, отандық өнім бәсеке бола алмай отыр. Сиырдың сүтін таратып атыр Ресейдің өзінде. Ресей бұл жерден үлкен кәдімгі фальсификация дейді. Сол көрініп тұр. 60%-на шейін, 70%-на шейін тамақтар мысалы сапасы нашар екен. Біз ондай тамақты өсірдің, біз өсірмейміз, біздің тамағымыз сапасы жақсы. Азық-түлік қауіпсіздігін арттыру тек Қазақстанды ғана емес, бүкіл әлемді елеңдеткен мәселенің бірі. Осыған орай өткен жылы елімізде органикалық өнім өндіру туралы заңда қабылданған. Мақсатына үңілер болсақ, табиғи таза өнім алуға жағдай жасау, тамақ өнімдерінің сапасын арттыру. Сонымен қатар бәсекеге қабілетті ұлттық бренд қалыптастыру көзделген. Сөздің тоғы етері, аталмыш мақсатқа жету үшін шағын және орта кәсіпкерлік көркеюі қажет. Әлі де болса, мемлекет осы бағытқа назар аудару тиіс. Назым Мәлікқызы, Әсет Құндақбаев, арнайы Алматы апталығы үшін.